Дейді айтады имам рахимахулла. Сөйтіп әл-ғалим енді бұл әлемді жаратқан зат ғалим болу керек. Ғалим. Яғни не дейсіз? Бәрін біледі. Қазір осы отырғанда біздің ойымызда не отырғанын біліп отыр. Ома тухфи суда жүректің жасырғанын біледі дейді Алла Тағала. Мен жүрем білмейсіздер сіздер қазір. Мен жақтырып отырмын ба, сіздер жақтырмай, бірақ Алла біліп тұр. Сондықтан біз адамдардан бұрын Алламен мәмілеміз дұрыстау керек. Сонда ғана барып адамдармен мәмілең дұрысталады. Ол қалай? Мысалы мен сіздер жақтырмай отырмын, бірақ сіздер білмейсіздер. Мен Алла біліп тұрмын оны. Сондықтан мен бірінші сіздерден емес, бірінші Алладан ұялып қоюым керек. Күн Алладан ұялған кезде мен айтам жағады. Ұнамай отырсыздар. Көрдіңіз ба? Біз соған жеттік. Сондықтан адамның Алламен мәмілесі қандай болса, адамдармен мәмілесі сондай болады дейді. Күн? Егер мен сіздерден ұялып, Алладан ұялмасам, оның пайдасы жоқ. Өтірік. Өтірік деген қалай? Өзіңді алдау болды. Керек пе саған сол, қажет пе? Адамдардың алдында тақуа болып көрінеміз, Құдайдың алдында құнымыз жоқ та. Құнымыз жоқ. А ол кімге керек? Құдай одан зиян шекпейді, сен өзің ғана зиян шек. Көрдің, сондықтан біз бірінші Алламен мәмілеміз дұрыс болды. Неге? Өйткені Алла бәрін біліп тұр болды. Өтірік айта алмаймын мен. Өтірік айттың ба сен? Демек сенің Алламен мәмілең дұрыс емес. Дұрыс емес. Естіп, көріп, біліп тұр, сен қалай Русекеңе өтірік айтып тұрмын да мен ше? Қалай? Қалай мен өтірік айтып тұрмын? Жарайды ол білмейді. Бірақ Алла біліп тұр. А онда оның не мағынасы бар? Құлшылығын. Көрдіңіздер ме? Сондықтан біз ақида ол бір жай бір теория қағиданы жаттау ғана емес. Құдаймен мәмілені дұрыстау. Қалай мәміле жасайсың? Сен естіп, көріп, біліп тұрған адамнан сен бірдеңе жасыра аласың ба? Жалпақтайсың жаңағы. Камерамен қарап отыр ерекең бәрімізді бүйтіп. Және оны біз білеміз. Шағаттатпай, түгел көріп отыр. Енді сол бірдеңе жасыра аласың ба ерекең? Ерекенді өзіңіз білесіз ғой енді деп жалпақтап кетеміз, ойнап кетеміз. А Құдайда үйтпейміз. Құдай біліп көріп тұрса да білмегенсіп жүремізді. Сондықтан айтады ғой, күнә жасаған кезде адамда екі хал болады дейді. Екеуі де қауіпті. Күнә жасады дейді. Егер Құдай байқамады, білмей тұрғанда жасап алайын деп ойлаған болса дейді, ол діннен шығады дейді. Құдайдың білмеуі мүмкін емес. Екесі дейді, Құдай біліп тұр, мені көріп тұр, ал маған не істейсің деген мағана дейді. Ереке мына неге бүйттіңіз? Құдай көріп тұр. Ну что дейді? Бұл ауыр сөз ғой, білесіздер ме? Сондықтан екі жағдайда да дейді, адам үшін қауіп бар дейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан адам ықтиятты болу керек.